Балғалуды сүйетін жандар үшін жағымды жаңалығымыз бар. Орал қаласында жеке меншік тоған жұмыс істейді. Мұнда балықтың түр түрін ұстап, табиғат аясында отбасыңызбен, әріптестеріңізбен уақыт өткізе аласыз. Тоған жұмысы жайлы толығырақ келесі сюжетте. Орал қаласына қарасты Рыбцех ауылының маңында жеке меншік тоған бар. Мұнда балық аулауды жаны сүйетін жандарды кездестіресің. Табиғат аясында демалып, балық аулап ептілігін шыңдаған адам көп. Тоған 18 гектар жерді алып жатыр. Балық аулайтын орын осыдан 6 жыл бұрын жұмысын бастады. Демалыс орында азаматтарға бар жағдай жасалған. Предоставляются места с беседками. Бізге балық аулауға келетін жандар көп. Бірі ұстаған балығын суретке түсіріп жіберіп қойса, енді бірі оны асып жейді. Тіпті алыс жақын жерден келетіндер көп. Кәсіби балықшылар да балық аулайды. Тоғанға жанұямен келіп, достарымен келіп тынығатын жандар үшін арнайы орындар жабдықталған. Тоғанда ағамур, көксерке, тұқы және жайын бар. Балықтарды шабақ кезінен өзіміз өсіріп күтіп баптаймыз. Балық аулау науқаны 31-ші қазанға дейін жалғаспақ. Тоған таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін үзіліссіз демалыссыз жұмыс істейді. Толық ақпаратты экранда көрсетілген телефон нөмірі арқылы біле аласыздар.